Рамазанға кірген адам бір жақсылықты үйреніп, бір жамандықты Рамазанның ішіне тастап, басқа адам болып шығу керексіз. Одан кейін Рамазанға мақсат қою керек. Рамазанды мен кімге ораза ұстауына себепкер боламын? Сіз өзіңіз ораза ұстадыңыз ба, жақсы азаматсың. Бірақ Аллах Тағала сенің бір өзіңнің оразаңды қабыл етпеуі мүмкін. Сен сол үшін біреуді ораза ұстауына себепкер бол. Айтыңыз, шақырыңыз. Ад-динун насихату деп пайғамбарымыз 3 рет саллаллаху айтты. Дін деген үгіт насихат, дін деген үгіт насихат, дін деген үгіт насихат. Дін деген өзі намаз оқу емес, дін деген тек қана маған бер, мен болайын деген сөз емес. Аллах Тағала үгіт насихат әрбір адамға жеткізу керексіз. Құдаңыз бар ма? Телефон бар, Құдай берген. Звондаңыз, Құдай, ораза ұстайсың ба? Жоқ, ұстамаймын. Ұста. Амалын тап, сөзін тап, достарың бар. Қазір ғана кластастар бар ғой? Сол кластастарға хабарласу керек. Неге ораза ұстамайсың? 40 жыл, 20 жыл, 30 жылдықтарды беріп атқандарыңыз, солардың барлығын намазға, оразаға шақырмасаңыз, қияметте жауап бересіз сол үшін. Сіз ораза ұстағандарыңыз бәрін шақырыңыз. Ол ұстайды ма, ұстамайды ма, оған басыңыз ауырмай қойсын. Айту парыз. Айтасыз болды. Оның жүрегі ашыла ма, ашылмай ма, ол Құдайдың еншісінде. Біз тек қана дұға қыламыз. Я Раббым Алла, сен айт дедің, мен айттым. Сен жеткіз дедің, мен жеткіздім. Енді соның жүрегін аш, амин Аллаху акбар дей сатына. Біл хикма, және хикматпен шақырасыз. Ұрсып, жаңа ғанандай қопал дейді ғой, ауыррақ сөйлеп, бәрін тозаққа түсесің, өлесің, өртенесің деп қорқпай қойыңыз. Ол қорқпайды олар. Яғни бір хикма, нәзіктікпен, жұмсақтықпен түсіне алатындай қылып жеткізіңіз. Үйдегі әйелге де жеткізгенде жақсы амалдап жеткізесіз ғой. Балаға да жеткізгенде сөйтіп амалын тауып жеткізу керек. Бұл да бір хикмет. Дінді жеткізудің өзі бір хикмет. Бәрің өлесің, тозаққа түсесің деп ол болмайды. Бағдаттың бір имамы айтады дейді, уағыз айтқанда неге жыламайсыңдар, бәрің кәпірсіңдер, немесе бәленсіңдер деп ұрысса керек. Сөйтсе жаңа ішінде тұрған біреу айтады дейді, сіздің айтқан сөзіңіз жүректен шықпағаннан кейін жүрекке кірмей жатыр деп айтады, жетпей жатыр деп айтады. Сен жүректен айтсаң, сол жүрекке барып орын алады сол нәрсе. Сіз жүрекпен жетпегеннен бізге Аллах Тағала осы Рамазанул Карим, сізбен біздің жақсылығымыз, сізбен біздің міндетіміз ол Алланың әмірін орындау. Және оразаның бір ғана шарты бар. Еркектерге бір-ақ шарты бар. Ол ниеттің дұрыс болуы. Құлшылық деп жасағанда ғана өтеді. Құлшылық Алланың әмірін орындап тұрым деп жасасаңыз ғана құлшылық болады. Енді жасым келді, ұят екен, елдің бәрі ораза ұстап жатыр, мен де ұстайын деген көше ұстайды бізде. Немесе бір үйдің подъезімен қосып ұстайтындар бар. Енді ұят қой, ұстамасаң, бәрі шақырып жатыр, бір-бірін кіріп шығып жатыр. Қой енді, компания үшін ұстай салайын дегендер, қияметте сол компанияңнан аласын салады. Құдай бермейді ондайға. Аллах Тағала оразаның сол бір шарты тыйылу.